іші тар адам өздерінің қолынан келмейтін тірлікті сынағанды, өздері жете алмаған адамдардан кемшілік іздегенді ұнатады. Ондайларға қанша қиын болса да назар аударма. Екі жүзді адамдармен араласу қажет емес. Екі жүзді екенін білдің бе? Байланысты өз. Сыртыңыздан жамандайды күндейді, сені өтірік жақсы болып жүрдейді. Айтам десе айта берсін тоқтамай, есті адам оған құлақ түрмейді. Сабырыңды ақылыңмен басып бақ, ақылы бар адам ғана гүлдейді. Өсекшілер қорқақ иттер сияқты, сырттан ғана қарсы алдыңнан үрмейді. Жаман адам шалып жатса құлатып, жақсы жандар қолын беріп тұр дейді. Сондықтан да ерген сөзді елеме, олардікі қаңқу өсек құрмейлі. Сенімен қосыла жамандасқан, сені сыртыңнан да жамандайды. Мына мені өзгерткен тірі адамдар, сынасам күліп, бақыт тапсам жылағандар, тас лақтырып сүрінген жүрегіме неге өзгеріп кеттіңдер деп сұрамаңдар, адал болып көрінген қу адамдар. Адам жаман болып тумайды, оқымаса, білуге ұмтылмаса, танымға асық болмаса, білгенін, танығанын үлгі тұтпаса, бірте-бірте қатарынан қалып, төмендеп наданға айналады. Өркенің өссін десең, кекшіл болма, кесапаты тиер. Өзгеге қиянат жасар өршіл болма, қанатың күйер. Басына іс түскен пендеге күлме, қайғысы көшер. Жанашыры жоққа жәрдемші бол, абыройы өсер. Әуелі тазалап ал, іштің кірін, болмасын сыртың сұлу, ішің ірің. Бас қатырар жайым жоқ өсекке мен, жай жүрсең де қалмайды өсек деген. Қызыл тілге сүйенген пендеге емес, жаратқанның алдында есеп берем. Ақталмаймын және де ешкімге де, жазғыруға қақы жоқ ешкім мүлде. Періште емес бәрінде қателік бар, кемшіліксіз пенде жоқ жер бетінде. Ұнамаймын, ұнауға тырыспаймын, тірлік үшін жағынып жуыспаймын. Ей адамдар, түзегін өздеріңді, өз қатемді мен өзім дұрыстаймын. Суық көңілді сөз жылтады. Өзінен төменгіге едіреңдеп, өзінен жоғарғыға жағымпаздану нағыз екі жүзді адамның ісі. Екі жүзділерді Құдай сүймейді. Мен өте қатал болып, сізді ренжітіп алуым мүмкін. Бірақ сізге ұнау үшін ешқашан екі жүзділік жасап, өтірік күле алмаймын. Екі жүзді адамның үш белгісі бар. Бірінші, сөйлегенде өтірік айтады. Екінші, уәде берсе орындамайды. Үшінші, аманатқа қиянат жасайды. Біреудің көңілімен ойнаған адам, өзінің өмірімен ойнаған адам. Жақсы жаман қылығың өзіңе қайта оралады. Жер жүзінде бұзақылық қылмаңдар делінсе, олар біздер түзеуші ғанамыз дейді. Сақ болыңдар. Шын мәнінде олардың өздері бұзақы, алайда олар түсінбейді. Адамның ішінің сыртына, сөзінің ісіне сәйкес келмеуі екі жүзділік. Ал екі жүзділіктің негізі өтірік айту. Ішек қарын ет болмайды, өсекші де бет болмайды. Игілік істі өсек бұзады.
Өсекшінің аузын бассаң, арты жыбырлайды. Сіз, біз деген жылы сөз ағайынға жарасар. Қызғанып жүрген адамның жетістігін көрген сайын түңіле береді. Мұндай адамға өзінен төмен адамдар көрінбейді. Өзінен үстем, дәулетті адамның барлық нәрсесі көрінеді. Көре алмайтын адам Аллах тағаланың өзіне берген нәрселеріне разы болмаған адам деген сөз. Аллах тағаланың бергеніне разы болмаған адамнан Алла тағала да разы болмайды. Ал Алланың разы болмауы бәлекеттің ең үлкені. Ол адамның ақыретте де, дүниеде де жағдайы мүшкіл. Көре алмаушылық аспандағы ең алғашқы жасаған күнә. Жаман адам өзі бола алмайды, болғанды көре алмайды. Надандар білімді адамды көре алмайды. Іші тар адам нақ бір өз дұшпанына қастық қылғандай, өзін өзі кейістікке ұшыратады. Өз тағдырына риза болмағандар басқаның бақытын қызғанады. Берекесі кеткен ауылдың айтқаны өсек болар, аңдығаны төсек болар. Берекесі кірген ауылдың айналдырғаны шаруа болар, еккені тары болар, жегені жарма болар. Өсекшінің беті ешқашанда ағармас. Қылыш тәнді жаралайды, өсек жанды жаралайды. Өсекші мен өтірікші егіз. Тырс-тырс еткен тамшы тасты теседі. Былш-былш еткен өсек басты теседі. Жол қуған қазынаға жолығады, сөз қуған бәлеге жолығады. Бақсы бақсыны, жақсы жақсыны көре алмайды. Сиыр сушыл, пасық адам күңшіл. Өз басындағы отты көрмей, біреудің басындағы шоқты көрер. Күңшіл адам күні бойы ренжиді. Өз ойларыңызға мұқият болыңыз. Кез келген іс ойдан басталады. Айтылған сөз атылған оқ демекші, ауыздан бір шыққан сөзді де кері қайтару мүмкін емес. Егер адам ақыретте көтере алмайтын жүк, төлей алмайтын есеп арқалағысы келмесе, ең әуелі тіліне ие болу керек. Тіл өсек айту үшін емес, Алла